Аманат партиясының Екібастұз қалалық филиалының партиялық бақылау комитеті рейдке шықты. Соның барысында олар қаланың ауылларын абаттандыру жұмыстарының қалай жүріп жатқанымен танысты. Бұл жұмыстар Энергетиктер көшесі 46 В үйінің ауласында да жүріп жатыр. Мердігерлер кестеге жобаға сай жұмыс атқарып жатыр. Оларда әлі тамыздың соңына дейін уақыт бар. Жұмыстарды Градстрой сервис компаниясы жүргізуде. Олардың өкілдерінің айтуынша, жұмыстар кестеге сай жүруде және жобаға сай жұмыстар атқарылуда. Дәл осындай жұмыстар Гоголь көшесі 27-ші үйінің ауласында да басталған. Вы же детские площадки будете. Балалар алаңшасындағы тартанды жабының астына бетон құясыздар ғой. Өйткені асфальтты бетон қоспаса, жазды күндері ысып иіс шығарады. Сондықтан жоба бойынша бетон болса, соны төсеңіздер. Біз партиялық бақылау комитеті барлық 25 ауланы тексереміз. Жұмыстың қалай жүріп жатқанын, жоба бойынша істелуін бақылауда ұстаймыз. Өйткені бұл жұмыстардың барлығы балалар үшін, сондықтан олар үшін барлығын тиянақты істеуіміз керек. Бұл жерде де мердігер ұйымның жұмысына еш сұрақ туындамады. Жалпы жұмыстар аманаттықтар бақылауында қала бермек.